Жаңа Зеландия шыңдарына саяхаттап барған чехиялық турист бір ай бойы тау ішінде өмір сүруге мәжбүр болды. Осы уақыт аралығында ол үмітін үзбей құтқарушыларды күткен. Себебі қасындағы серігі құзға құлап мерт болыпты. Ал өзі үздіксіз жауған қар мен көшкін кесірінен кері қайта алмаған. Сөйтіп тау басынан жұпыны лашық тауып жан сақтайды. Ал құтқарушылар тауға кеткен жұпты керек жерлеріне жетпей белгі бермегендіктен іздеуге шыққан. Дәрігерлердің айтуынша, чехиялық туристтің денсаулығына ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Ауарай мүлде қолайсыз болды, қар тынымсыз жауып, аспан ашылмай қойды. Қасымдағы серігім қаза тапқаннан кейін екі күн далада түнедім. Артымызда қалдырған белгінің бәрін қар көміп қалғандықтан қайтар жолды таба алмадым. Лашықтың өзін әрең таптым.